Баршаңызға сәлем, достар. Сіздермен Үрбіш, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін осындай қатпарлы қамыр жасаудың жолын үйренетін боласыз. Дай бұл қатпарлы қамырмен самсаны да, қаттаманды да өзіңізге керек затты жасай беретін боласыз. Ендеше видеоны соңына дейін көріңіздер. Алдымен қамырын дайындаймыз. Ол үшін ыдысымызға су құйып аламыз. Кесемен немесе өздеріңіз өлшеп құйсаңыздар болады. Мен осындай кішкентай кесемен үшеу құямын, яғни үш зуала деп есептеймін. Тұз қосамыз. Тұзды ащылау қылып қоса беру керек, өйткені ұн қосқан кезде ұн тұзды өзіне сіңіріп алады. Сондықтан суы ащылау болған дұрыс. Тұз суда толықтай еріп болған соң ұн қосып, жұмсақ қамыр илейміз. Біздің қамырымыз осындай жұмсақ болу керек, және үйі жақсы қану керек. Сонда қамырды жайған кезде де қиналмайсыздар, пісіп шыққанда да сондай жұмсақ болып пісіп шығады. Қамырды үшке бөліп, зуалалар жасап, қамыр тұну үшін, яғни демалу үшін оларды салафанға салып қоямыз. Кемі 15-20 минут тұру керек, енді қамырдың ортасына жағатын майды дайындаймыз. Бірінші кезекте бұл жерде іш май, яғни малдың іш майы. Бұл құйрық майдан айырмашылығы міне осындай қатпарлы жұқа болып келеді. Енді оны майдалап кесіп турап аламыз. Мен сіздерге көрсетейін, мынау алдын ала ерітіліп, дайындалып қойылған іш май. Бұл ерітіліп болғаннан кейін өзі тоңып қалады, сосын алып морозильникте сақтай береміз. Кез келген уақытта алып пайдалануға өте ыңғайлы. Бұл сіздерге бірінші кеңес. Екінші, егер іш май пайдаланбайтын болсаңыз, щедрое летаны пайдаланыңыз. Щедрое летаның 60%-ы тұр менің қолымда, бірақ 60%-ы емес, 72,5 немесе 72%-ық щедрое лета сармайлары болады. Солар өте жақсы кетеді қатпарлы қамырға. Енді майдалап туралған іш майымызды ыстық қызып тұрған табаға салып, ерітетін боламыз. Міне өзі осылай еріп қалады, міне майлары қоңыр болып қалады, енді осындай темір сүзгішпен сүзіп аламыз. Міне бізде сұйық іш майымыз дайын болды. Үйі қанған, жақсы демалған қамырды жаямыз. Бізде қамыр жұмсақ иленгендіктен қамырды жаю өте оңай болады. Қамырыңызды жұқа етіп осылай жаюыңыз керек. Жайылған қамырға енді толықтай барлық жеріне жеткізіп, іш майды жағып шығамыз. Жайып жатқан кезде бізде іш май тоңып қалуы мүмкін, сондықтан тағы да ыстық отқа қойып алуларыңыз керек. Бір шетінен орап бастаймыз. Дайын қамырды целлофанға салып, морозильникте сақтаймыз. Қаласаңыз бір апта, қаласаңыз бір ай сақтауыңызға дейін болады. Бұл қамыр үш күн морозильникте тұрды. Енді осыны ашып көреміз. Бірінші морозильниктен алған кезде тағы бөлме температурасында 2-3 сағаттай кішкене еріп тұруы керек. Қамыр бір-біріне жабыспайды, ажыратып алу өте оңай, және мен бұл қамырды самсаның қамырына пайдаландым, немесе қаттамаға пайдаланса да болады. Міне қамырдың ортасы осылай көрінеді, қатпарланып тұрады. Егер де сізге видео ұнаған болса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыз. Жоғарыда менің Instagram парақшам көрсетілген, тіркеліп кетіңіз. Сіздермен бірге болған Үрбіш.